Good day, guys. How do you feel today? I'm okay. I'm full of energy. Құрметті достар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып жатқандарыңызға көптен көп рахмет. Көптеген оқушылар өздерінің алғыстарын білдіріп жатыр. Әлбетте, осындай жылы лебіздеріңіз мені шабыттандырады. Бүгін сіздермен Workbook'тың 32-ші, 33-ші беттегі тапсырмаларды талқылайтын боламыз. Сондықтан мұқият қарап отырып, әр сөзге, грамматикалық құрылымдарға назар аудара отырыңыздар. Біздің бірінші тапсырмамыз reading. Read the text and answer the questions. Мәтінді оқып, сұрақтарға жауап беріңіз делінген. Read the text and answer the questions. This is Dmitry Shumko. He is a very busy man, but he hasn't got an ordinary job. Dmitry is a professional footballer. Dmitry is from Ekibastuz in Kazakhstan and he plays football for FC Astana. He wears a yellow shirt with blue stripes and his number is 77. He plays in matches all over Europe and he also plays for the national football team of Kazakhstan. For these matches he wears a blue and white shirt. Some people think professional footballers work part-time, but for Dmitry football is a full-time job. He has to keep fit and he practices with his team at their home-ground Astana Arena. Dmitry is hardworking and he trains for many hours every day, even when he doesn't have to play in a match. The weather in Astana is sometimes very cold, so winter training sessions are tiring and difficult, but Dmitry doesn't mind. He loves his job and he loves seeing the faces of his fans when he scores a goal. Мәтін аудармасына назар аудайық. Бұл Дмитрий Шумко, оның қолы бос емес, бірақ ол әдеттегі қарапайым жұмыс жасамайды. Ол кәсіби футболист, ол Қазақстанның Екібастұз қаласынан және Астана футбол клубына ойнайды. Ол үстіне көк жолақтары бар, сары жейде киеді және оның нөмірі 77. Ол Европадағы барлық матчтарда, сонымен қатар Қазақстанның ұлттық құрамасына да ойнайды. Бұл матчтарға ол көк, ақ жейде киеді. Кейбір адамдар, кәсіби футболистер жарты күн жұмыс істейді деп ойлайды, бірақ Дмитрий үшін бұл жұмыс толық жұмыс күні болып табылады. Ол өзін қалыпта сақтау керек және өзінің командасымен өздерінің алаңдарында Астана аренада жаттығады. Дмитрий еңбекқор және ол күніне көптеген сағаттар жаттығады. Тіпті оған ойнамау керек болса да, матчтарда ол жаттығады. Астанада кейде өте суық, сондықтан қысқы жаттығулар өте адамды шаршатады және қиын, бірақ Дмитрий ешқашан қарсы болмайды бұндай жаттығуларға. Ол өзінің жұмысын жақсы көреді және өзінің фанаттарының ол гол салғандағы жүздерін көргенді ұнатады. Сұрақтарға жауап берейік. What is Dmitry Shumko's job? Dmitry Shumko is a professional footballer. Next. Where is Dmitry from? Dmitry is from Ekibastuz in Kazakhstan. What teams does Dmitry play for? Dmitry plays football for FC Astana and for the national football team of Kazakhstan. Where does Dmitry practice football? Dmitry practices with his team at their home ground Astana Arena. Достар, екінші тапсырмаға келіп едік. Бұл жерде сөйлемдерді дұрыс, бұрыс емес айтылмағанды белгілеуіміз қажет. Бірінші, Dmitry plays football for two different teams. Yes, it's true.
He wears a yellow shirt. Yes, it's true. His number is 77. Yes, it's true. Dmitry only plays football matches in Kazakhstan. False. Dmitry works part-time. False. He does extra training when he has to play in a match. Extra дегеніміз қосымша, дополнительно деген сөз. Doesn't say. He doesn't train in winter. False. Dmitry enjoys making his fans happy. True. Сіздермен үшінші тапсырмаға келіп жеттік. Бұл тапсырмада біз Дмитрий Шомко болып, мына сұрақтарға жауап беруіміз қажет. Мына жерде мен қысқаша диалог құрап жасап қойдым. Сол диалогты бірге талқылайық. What's your name? My name is Dmitry Шомко. Where are you from? I'm from France, and you? I'm from Ekibastuz in Kazakhstan. What kind of job do you do? I'm a professional footballer. What do you wear? I wear a yellow shirt with blue stripes. Where do you practice? I practice with my team at our home ground, Astana Arena. And what do you like about your job? I like seeing the faces of my fans when I score a goal. Достар, сіздермен Workbook'тың 33-ші бетіндегі Jobs тақырыбына байланысты кроссвордқа келіп жеттік. Complete the crossword. Which of the jobs can you see in the picture? Label the pictures. Әуелі суреттерге назар аударайық. A суретінде бізде hairdresser, шаш таразшы. B pilot, ұшқыш. C vet, ветеринар. D mechanic, механик. Across дегеніміз по горизонтали, яғни көлденеңінен. This person works at a school. Teacher. Бұл адам мектепте жұмыс жасайды. 5-ші. This person takes photographs. Бұл адам фотоға суретке түсіреді. Әлбетте бұл photography, фотограф. This person repairs car. Бұл адам көліктерді жөндейді. Mechanic, механик. This person looks after sick people. Бұл адам науқас адамдарға қарайды. Nurse, мейірбике. This person looks after sick animals. Бұл адам науқас ауру жануарларға қарайды. Әлбетте бұл бізде vet, яғни ветеринар. Down, яғни по вертикали, тігінен. This person does people's hair. Бұл адам адамның шашымен айналысады, яғни бұл hairdresser. This person plays football. Бұл адам футбол ойнайды. Footballer. This person flies planes. Бұл адам ұшақтарда ұшады. Pilot. This person types letters. Бұл адам хаттарды басады. Secretary. Достар, сіздермен Workbook'тың 32-33 беттегі тапсырмаларды орындадық. Тағы да айтатын, тыңдалым дағдысына арналған тапсырмаларды біз қарастырмадық, себебі авторлық құқық бойынша рұқсат етілмеген аудионы қолдануға болмайды. Сондықтан алдағы уақытта бұның да шешімін табамын деген ойдамын. Күндеріңіз сәтті болсын. Take care.